Бірінші шілдеден бастап көп балалы әлеуметтік көмек алатын күнкөріс деңгейі тиісті межеден төмен отбасының бүлдіршіндері балабақшаға тегін баруда. Бұл бастаманы Ақмола облыс алғашқылардың бірі болып жүзеге асыруды бастап кетті. Әсем Қабдалиева көп балалы ана. Оның кішкентай қызының Қуаныш бөбекжайына келіп жүргеніне бір жылдан асқан. Үстіміздегі жылдың шілде айынан бастап балабақша тегін болатынын естіп, оған қажет құжаттарын мектепке дейінгі тәрбие мекемесіне әкеліп тапсырған. Мен төрт балам бар, көп балалы отбасымыз. Үш қызым мектепте қойды, ең кенже қызым осы Қуаныш бөбекжайында келіп жүр. Бірінші шілдеден бастап осындай көмек болады. Тегін тамақтанады деп, соған өз өте қуаныштымыз, отбасымызға да бұл өте үлкен бізге көмек қаражат жағынан болсын. Қуаныш бөбек жайында 240 бүлдіршін бар. Олардың 23-ші бірінші шілдеден бастап бақшадағы аспен тегін қамтамасыз етілуде. Яғни олардың 22-сі көп балалы отбасылардың бүлдіршіндері болса, бір отбасы мемлекеттен әлеуметтік көмек алады. Әрине ата-аналар өте қуанып атыр, өйткені ол өздерінің отбасылық бюджетіне, конечно, көп деген көмек көрсетіледі. Өйткені қазіргі күнде тамақтану бір айда 15600 болса, ал бір күнде 706-707 теңген құрайды. Көп ата-аналар келіп жаңағы бізге құжаттарын өткізіп, тегін тамақ алуға құлшынып жатыр. Осылайша бірінші шілдеден бастап облыс бойынша 4000-нан аса бала тегін тамақпен қамтылуда. Ал Көкшетау қаласы бойынша 900-ге жуық бүлдіршінге балабақша тегін. Мақпалай Бабина, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат.